Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Биыл Қазақтың рухани Гиппократы Абайдың 175 жылдығына байланысты хакімнің артта қалдырған үлкен рухани мұрасының бірі ол 45 қара сөзі. Біз осы 45 қара сөзді шамамыз жеткенше әрине. Домбыра шанағына қарай сөйлейді дейді ғой, сол шамамыз жеткенге дейінгі аралықта жетпегені болса ғапу. Осы қара сөз талдауды міндет қып, мақсат қып алған болатынбыз. Біздің бүгінгі талданбақ қара сөз 13-ші қара сөз. Мұнда Абай иман мәселесі жайлы айтады. Біз 12-ші қара сөзде ғибадат жайлы айтқан болсақ, 13-те осы иман мәселесі айтылады. Бүгінгі менің осы тақырыпты талдауға сұхбат емес бұл. Екі адам болып талдаймыз. Келіп отырған қонағым белгілі этнограф, қаламгер, әдебиет порталының қызметкері, менің әріптесім Асылбек Байдан ағамыз. Енді дәстүр бойынша 13-ші қара сөз мен екіге бөліп оқиын. Біріншісі, сосын мен ары қарай талдайтын боламыз. Иман дейді, иман дейді, айтады Алла тәбарака уа тағаланың шәріксіз, ғайыпсіз бірлігіне, барлығына уа әртүрлі бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям арқылы жіберілген жарлығына білдіргеніне мойынсынып инанмақ. Енді бұл иман дерлік, инануға екі түрлі нәрсе керек. Әуелі не нәрсеге иман келтірсе, соның қақтығына ақыл бірлән керек. Яғни ақылмен тексеру керек деп отыр ғой. Бірлән дәлел жүргізерлік болып, ақылды дәлел испат қыларға жараса, мұны якин иман десе керек. Якин иман десе керек. Екіншісі, кітап оқу бірлән, яки молдалардан есту бірлән иман келтіріп, сол иман келтірген нәрсесіне соншалық берік боларға керек. Біреу өлтіремі деп қорқытса да, мың кісі мың түрлі іс көрсетсе де, соған айынып көңілі қозғалмастай берік болу керек. Бұл иманды иман тәклиди дейміз дейді. Енді Абай иман мәселесін айтып отыр. Әуелі дейді, осы жерде екі нәрсені айтып отыр. Менің білуімде біріншісі, иман дегенді біз білеміз, жалпы үйреткенде ғайыпқа сену, Құран қақ, өлім қақ, періште қақ, қияметте біздің тірілетініміз қақ деп соған иман келтіреміз. Пайғамбар қақ деп сосынген бар. Біз ары қарай сол шағадатқа тіл сындыру деп айтуымызға болады енді осы мәселені. Осы жерде бір ұғымды Абай хакім алға шығарып отыр. Кез келген нәрсеге жалпы бұл жерде ақыл категориясын алға қосып отыр. Не нәрсеге? Ақыл мен бірлән, яғни ақыл өз Абайдың өзінің өлшемінде де бар, шәкәрімде де бар. Ақсақал айтты, бай айтты, кім айтса мейлі ол айтты, ақыл нанбай, сенбей нанбаңыз дейтін. Енді мына пайғамбарымыздың хадисінде де бар. Енді мына пайғамбарымызға сахабалар дегеніміз бар ғой, белгілі мұрагерлер, енді пайғамбардың сөзін жеткізген, қасында болған, көзін көрген адамдар ғой. Сонда мына білесіздер, мына хадистің өзінің сахих және әлсіз хадис деген секілді бөлінеді өзара. Сонда мысалы өзі мына шариғаттың бір үкімі бойынша пайғамбар айтпаған дүниені айтты деп бір күнәқарлық сипатта айтылады. Сонда пайғамбарымыздың енді сіздің айтқан айтпағаныңызды білдіретін белгілі бір индикатор бар ма, бір белгілі бір тәжірибе бар ма деген кезде пайғамбардың айтқан хадисі екен. Жалпы мен бұл жерде пайғамбардың әлсіз айтпаған хадисінен де айтқан қылып шығарып неше түрлі адамдар бар ғой енді. Соған тосқауыл қылатын жалғыз нәрсе не дегенде, өлшем не деген кезде пайғамбарымыз айтқан екен. Мен кез келген нәрсені әуелі жүрегім, сосын мен ақылым қабылдай ма? Осы екеуіне томпақ болса, егер онда екі нәрсе ақылыңа жақпаса, жүрегің қабыл етпесе, онда ол сөзді мен айтқам жоқ дейді. Сондықтан ақ пайғамбарымыздың жалпы кез келген нәрсе ақылға жатық болмайынша, ақылға ынталы болмайынша, жүрек оны қабыл етпейінше, енді шындығында түрпідей тиіп тұрса, миыңыз бен ақылыңыз, жүрегіңіз қабыл етпей тұрған дүние шындығында солай ғой. Бізде мысалы кейде бір сұрақ қойғың келеді, біреуге мынаға күдігім бар ішімде десем, жоқ, күдік шайтаннан, айтты бітті, шорт кесті, пышақ кесті үкім айтты ма, орындау керек дейді. Яғни бізге жаңағыдай үстіне қарайтын ақылдың қойғызып тұрған сұрағы бар емес пе? Біз қабыл етпей тұрған дүниені қойса, жоқ, болды, айтылды, бітті деп біз айтып жатамыз осы дүниені. Сондықтан мына
Қалай болғанда да жаңағы ақыл мәселесін айтып отырмыз рационалды. Ақыл мәселесі кез келген нәрсе ақылмен болады. Екіншісі мына молдалардан есту бірлән иман келтіріп дейді. Сол мына осы да бір күнделікті өмірде өтіп жатқан бір тәжірибемізде де бар осы молдалардан есту. Осы көбінде байқайсыз ба мына елдің аузын күзетсең күн көрмесін дейді қасеке. Көбінде кісі сөзі мына өзі ғылым дегеніміздің өзі төл сөзі ғой, төл түсінік автоном болып ойлай алу ғой. Бізде төлеу сөзді ғылым деп есептейді. Осы көбінде бір жаңағы қаптатып қалың осы қазір қарап отырсаңыз да бір қалың цитат келтіруді бір білімнің үлкен бір несі ретінде қарау, бір бет жүргізіп қалың цитат келтіріп отырып бар ғой, бірақ сенің өзіңнің жеке адамның жеке түсінігі жоқ. Адам өз ғылым дегеніміз өзіңнің төл көзқарасыңның болу ғой, автономды ойлай алу ғой. Сол ғой білім дегеніміз, сенің төл сөзің болу. Бізде көбінде мына мектептің жаман үйреткеннен бе екен, ана оқып тұрған кітабыңдағы пікірді айтып өзің бір қияс кетіп пікір айта білетін болсаң, жаңа тәуелсіз айтатын болсаң, жоқ одан шықпа деп менің айтқан сөзім дұрыс деп жаңағы қақпақылдап отырады кейін мұғалімдерді. Ал оған күдікпен қарасаңыз жаңа мұғалімнің кәрін ұшырайсыз. Ол бар шаруа тіпті бізде. Бізде белгілі бір авторитеттерді алға салып сөйлеу, сол авторитеттердің ғана айтқаны дұрыс, солардың ғана батасын алу деген сөз. Ал сіз сол авторитеттердің де айтқан ұғымын санаңыз қабыл етпесе, жүрегіңізге жаттық болмай оған қарсы тұрсаңыз, үлкен анафемаға қарсыға қаласыз кәдімгідей. Сондай біздегі авторитарлық қоғамнан бұрын осы авторитеттердің алда жүру деген нәрсе жеке адамның мәселесі алға шықпау деген. Мен оны айтып отырғаным мына молдалардан естіп алу деген секілді бір дүниелер бар. Мында көбінде өз ақылымен жетпей, өз ақылымен пайымдамай, кісі ақылын ақыл қылып жүрген адамдар бар. Сонда тіпті бір замандастарымыздан біреулер болды. Мысалы, өзінің қазір тұрып жатқан адаммен дәм түзу жараспай, содан жаңағы ажырасқысы келіп жүрді. Содан не ақыл айтасыз дегенде мен айттым, сен енді бұл жерде жарайды енді. Екеуің тәмті жараспау деген адамда түрлі түрлі ахуалдар болады ғой адам өмірінде. Бірақ бұл жерде бала бар ғой. Үшінші осы әке көрмеген ертең ажырасып кеткеннен көп психологиялық соққы қалатын бала, ол қоғамға қалай болғанда да көңілі қалған ішінде жарақаты бар бала ғой. Сондықтан сендер соны басқасын бармағанда сол бала үшін адам тәуекелге бар. Енді сонда туған бала сенің балаң ғой енді. Сол үшін де адам мүмкін некені сақтап тұру керек пе екен деген кезде солардың жоқ, мен пәленше деген Құран көтерген адам бар, иман болып жүрген адамдар бар, мен солардан сұрадым, ол не қыласың, жаңағы ер адамның дәм тұзы жараспаса ажыраса беруге болады деген деп солардың ақылын ақыл қылып, солардың пікірін пікір қылғанда жағдаяттар болған. Осы жерде кез келген нәрсе өмірдің өзінен туды, Абайдың осы сөзін оқып отырған кезде сол жағдаяттардың қайтадан санама көтерілгендігін жасыра алмаймын. Осындай оқиғалар болған. Сонымен сөзді өзіңізге қарай бұрсам деймін, осы суық ақыл мәселесі, ақылға төрелету, ақылдың өлшеміне салып тексеріп алу деген мәселені айтып отыр. Осыған байланысты асеке, сіз не дейсіз енді? Мынау қақтығына бірлән дәлел дейді ғой. Енді ақыл дегеннің өзі мынау 18 мың ғаламдағы жер шарындағы біздің бүкіл жан иесінің ішінен мақұлық дедіңіз ғой, мақлұқтар, жан жануарлар, солардан адамзат баласын ерекшелейтін қасиеттің өзі ақыл ғой. Әйтпесе біз арыстан мен пілден қабілетіміз, күшіміз аз, құс сияқты ұша алмаймыз, балық сияқты жүзе алмаймыз, бірақ та біз ақылымыз арқылы сол әлемді біз басқарып отырмыз. Абайдың өзі айтады ғой, нұрлы ақыл, ыстық қайрат, жылы жүрек деп жаңағы адамда болуы керек. Сонда ақылдың өзі нұрлы ақыл және суық ақыл деген екі түрлі ақыл болып тұр ғой. Абайдың ұғымынша енді жалпы солай болып отыр. Енді бұл жерде айта жаңағы ақыл арқылы түсіну кезге иманды. Сосын молланың немесе басқа бір адамның кітап арқылы ұғыну дейді. Бұл жаңағы 12-ші 13-ші қара сөзді біз бір бірімен сабақтасып жатыр дедік қой. Сонда мынау иланып бірдеңеге жаңағы бір нәрсеге бекін байлану үшін де якини жаңағы ақылмен илану, жаңағы тахлиди біреуге еріп илану, немесе бұны сенушілік пен діншілдік деп алайықшы енді былайша айтқанда, осының екі түрлі нәрсе екендігін жаңа айтады ғой Абайдың өзі де, басқа ғалымдарымыз да айтады. Осыған қарап жаңағы
Молладан естіп, иман келтіріп дейді. Енді бұл жерде бір өлтіремін деп қорқса да, мың кісі мың түрлі іс қылса да, айынып көңіл қозғалмастай болу керек дейді. Бұл жерде айынып көңіл қозғалмастай берік болу керек дегенде, бұл ақылменен, нұрлы ақылменен бұл жүрегіңізге бір сенімді ұялатпасаңыз, суық ақылменен осы тахлиди жаңа діншілдікпен, таза діншілдікпенен сіз оны жүрегіңізге тоқтатып, иманыңызға сенім ретінде алатын болсаңыз, бұл діни фанатизмге апаратын сияқты жаңағы. Бұнда діни фанатизмде де бір өлтіремін қорқытса да, жаңағы өзін жарып жіберу, жұмаққа барамын деу, жаңағы көңіл қозғалмаса, енді бұл өлімнен де қорықпай тұр ғой бұл жерде. Бұл таза діни секталық фанатизм. Бірақ та сондықтан да Абайдың айтуы бойынша иман келтірсе, біріншіге ақылы дәлел сипат қылу керек деп өз басым ойлаймын жаңағы. Сіз осы жеріңізде сөйлеуіңізді білейін, бір сұрақ қойып жіберсем сізге. Осы енді біз ғибадатпа ғана түсінікті болды, біз алдыңғы қара сөзімізде ғибадат иманнан кейін өлшем екендігін, иманды күзету үшін ғибадат керек екендігін таңдаған болатынбыз. Осы жерде осы біз мен бір нәрсені мүлде түсінбеймін. Осы иман мәселесі. Енді иман үлкен бір ұғым ғой. Иман деген қалай болады? Иманды адам дейміз, иман керек деп жатамыз. Иман күш, имансыз дүниенің мәні шықпайды деп те жатамыз. Осы қазіргі бұнда біздің иман келтіруіміз тым жұпыны секілді. Және менің оған саны жаңағы Абайдың ақылыңа сал төрелет деген не дегенге сол ақылыма салсам да төрелігі деген бір дүниеге көңілім толмайды. Мысалы біз айтайық жаңағы айтқандай бағанағы Алла бір, пайғамбар қақ, Құран қақ деген ұғымдарға келдік дейік мысалы. Ана адам келді міне, бір адам келді дейік мысалы, көз алдыңызға елестетіп көріңіз. Ана адам келді, сен соған шүбә келтірмейсің ғой, шүбә келтірмеймін дейді. Сосын жарайды, ал енді Алла қақ, солай бәріне айтты, ол енді белгілі нәрсе, иманның шарттары. Сосын кейін келді де, ал енді ля илаха илляллах мұхаммед расулуллах деп айтты. Ана адам бір санау өзімді, осы жай мен де айтып үлгергенімдей, бір екі ақ минуттың ішінде иманды адам болып шыға келді. Қалай сонда ол адам алып келді, анау бір бес ақ минутқа жетпей иманды адам болып кетті. Біз өмір бақты қаншама қат қат еңбек жасап иман ұғымын талдап түсіндіре алмай жүретін болса, біз әлгі екі ақ минутта ғана түсіндіре салдық әлгі адам. Жарайды соған бар деді, иландым сендім деді, сонымен болды шағадат айтқыз, соны ол қалай иманды адам болып кетті әлгінің арасында. Осы жерде осы иман ұғымына бұл не нәрсе өз сіздің түсінігіңізде? Бұл иман деген не нәрсе? Жаңағыны айта салғанмен ол бір кәдімгі механикалық бір қайталау секілді нәрселер, бір механикалық қайталау. Анау енді соны айтты иә, бұл да анау әпсәтті иманды адам болды. Міне сен кәміл мұсылмансың болды енді, бүгіннен бастап сен мұсылмансың. Ол тіпті жаңағы христиан дінде жүрген адам болып, адасып жүрген адам болса деп сол сәтте барып ол иманды адамға қайтады ғой, оны өзіңіз біліп отырсыз. Сонда өзі бір ауқымы бірер минутқа жетпейтін осы бір методика дейікші, осы бір тәсіл қалай адамнан жаңағы бір адасып жүрген адамнан немесе ұрыдан қарыдан кәдімгідей иманды адам жасай салды. Осының технологиясы не нәрсе осы иман деген? Осы анықтап өтсеңіз. Менің ойымша иман деген ол ар ұят деп ойлаймын. Ар ұят осы екі ақ нәрсе. Ар ұят, егер арлы болсаң, ұятың бар болса, ол иманды адам. Ал ол бағана бір айтқан сияқты едік, жаңағы басқа діндегі адам имансыз, өйткені ол Аллаға жаңағы кәлимаға тілін келтіріп Алланың бірлігіне басырған жоқ деп қазір бізде айтады ғой. Бірақ осы жерге мен бұған келіскім келмейтіні, кезген қай дінде болсын, мүмкін дінсіз болсын, ары бар, ұяты бар, өзінің ішіне жауап беретін адам ол иманды. Мысалы жаңағы билікке байланысты иманды тура биде туған жоқ, туғансыз биде иман жоқ, туғанды биде иман жоқ дейді ғой. Сонда демек жаңағы өзінің жақынына тартып кететінін, ана ақшаға сатылып кететін би, сот, прокурор ол имансыз. Яғни онда ар ұят жоқ. Иманның жаңағы синонимі жаңағы мен ар ұят деп ойлаймын. Бұл жаңағы жапондарды айттық, ол жаңағы өтірік айтпайды, өсек айтпайды, жаңағы істеген ісін адал істейді. Немістер де болды, немістік педанттық, немістерде де солай. Пунктуалдық. Бұл да жаңағы иманның бір сипаты деп ойлаймыз. Иманды тек қана біздің ғана дінімізге алып, ғибадат құлшылыққа ғана әкеп тіреп,
2 минуттың ішінде иман болып кетуге болмайтын сияқты менше. Және де Абай айтады ғой, Алланы сүй, адамды сүй, әділет сүй. Әділет деген жоқ ұят. Бірінші Алланың барлығын, Алланы сүйес, Құдай бар. Мен Құдайдың жағы құлымын десе де, досымын десе де, жағы өзіңізді бір жамандықтан өзі сақтап аласыз екінші. Адамзатты сүй дейді, адамды сүйесіз. Бауырыңыз, әкеңіз, шешеңіз, маңайдағы туысыңыз, көршіңіз осын сүйесіз, ол дініне қарамай. Сосын әділет сүйіңіз дейді Абай. Жаңа Абайдың әлгі жеті парыз дегеннің ішінде осы ғой енді, жеті парыздың үшеуі осы. Енді осыған байланысты жаңағы қазіргі біздің жаңағы бір иман айтып, имандылықты мәселесін қозғап тұрған адамдар осы үшеуін сүймейтін сияқты. Алланы сүйсін, жарайды. Алланы сүйген рас болды. Енді адамзат сүйетін болса, жаңағы мынау кәпір оның малын, мүлкін талап алуға, дін арқылы оған не айту, төрелік айту, немесе намаз оқымаса, сенің атаңда да сен анау одан гөрі сенің анау ақиларың саған дос, бірге тұрмаса да бір сектада бір жаңағы діни ұғымда жүрген адам дұрыс дейді. Сонда жұмақ ананың табанының астында деген сөз қайда. Анаңды мекеге жаңағы қазақ айтады ғой, жынды болса да әкеңді байлап бақ деп. Сонда қазақтық мораль қайда қалды? Ананы қалай болсын, әке шешенің парызын өтеу, бауырыңның парызын өтеу қайда қалды? Жаңа ол басқа дінде намаз оқымайды екен деп, жаңағы сіздің айтқаныңызбен ойыңызбен бірдей болмады екен деп, сіздің бес парызыңызды қанша мың жерден өтеп жүрсеңіз де оны өзіңізге жақын көрмесеңіз, онда қай жерде иман? Бұл жерде жаңағы осы жердегі Шәкәрім осы мәселелерді көп талдайды ғой. Шәкәрімнен мынандай дейді мысалы: тасбих сәлде жай намаз, тастамасаң қыспен жаз, жүрегің болса тайғақ саз, соп сынып қылма наз дейді. Жаңағы бұл жерде жүрегің тайғақ саз дейді. Сіздің жүрегіңіз жаңағы мазмұнды игермей, форманығын игеріп, жаңағы сіз адамзатты сүймей тұрсаңыз, онда сіздің құлшылық ғибадатыңыз қай жерде қалмақ? Жаңа иман дегеніміздің өзі нақты бір дінге нақты бір байлап беретін нәрсе емес. Немесе яғни иманның жаңағы бір нанның хлеб деген орысшасы бар ғой мысалы, сол сияқты иманның жаңағы сипаты кез келген тілде бар, кез келген сол әгі жаман халық жоқ, жаман адам бар дейді ғой. Сол сияқты кез келген халықтың ішінде, кез келген жаңағы ұлттың ішінде жаңағы иманды адам өз басым бар деп ойлаймын. Әрине, осы жерде мен сөзіңізді сұқтай кетсем деп есептеймін. Мен жалпы мына біздің иман туралы түсінігімізде бір жапа тармақ айда. Енді классикалық түсінік деген бар ғой, қалай болса да классикалық түсінік жаңағыдай түсінік. Солай айту, соны көндім, сосын соған жаңа шағалатпен бекіту деген секілді. Қалай болғанда бұның мазмұны маған, менің өзім жеке субъективті пікірім, маған жалпы иман деген сөз дүние, осы рухты таным деген секілді дүние болып тұрады. Осы рухтың өлшем бірліктері. Мысалы Алланың адамды танудағы мақсаты оның рахымын сүйіп алу, рахымды болмақ, мейірімін сүйіп алу, мейірімді болмақ, сабырын сүйіп алу, яғни трансформация жасап Алладағы дүниені, өйткені идеалды дүние шексіз Алла ғой. Сонда Алла биік тұрған дүние, биікке төмендегі нәрсе көтерілу арқылы соның сипатын өтеді. Сонда айтқанда біздің жаңа адамды құл деп, Алланы бір механикалық бір үрейден көргеннен гөрі Алланың бір бөлшегіміз деп түсіну әлдеқайда бір жақындататын секілді. Иә, Алланы. Сонда көзсіз құл емес. Ал енді жаңа рух дегеніңіз қайдан шықты дегеніңіз, рух дегеніміз о баста Алла тағала өзінің орынбасары халиф етіп жаратты дейді. Үф деп рухының тарапынан дем сапты дейді. Сонда енді бізде мына жерде мәселе мынада тұр ғой. Яғни Алла тағала тамырыңнан жақын деген сөздердің мағынасы Алланың өзі бізге үф деп үрлегенде Алланың жарты бөлігі біздің ішімізге кірді ғой енді. Яғни Алла бізге айналдық қой енді рухының, сондықтан ол халифат қып жаратты дейді. Сонда біздің мәселеміздің бірі сол жаңа рухты тану, мәнін тану арқылы соны білу дегеннен, соны білгенде барып, яғни Алланың, адамның Аллаға айналу дегенде біздің де бір ғұламалар көп көтеретін мәселе ғой. Яғни адамның Аллаға айналу, мысалы әннәр хақты білесіз, кімнің, Аллаж Мансұрдың, оның алдында ол енді Ясауиға ұстаз болған адам ғой, бәрібір жалғасып жатқан. Сонда мысалы
кимнин шакарын болсун, ягъни болгондо типти кешеге дейин машхур жүзүпке дейин аралыкта да болсо, Алланын адам бир бөлшөк ретинде онун ягъни Аллага айналуудан адам коркпоо керек деген угумду айтып аткандыгы болсо эд. Сонда бул энди калай болгондо биз эгер жаңгындай гене бир штамптар менен гана калатын болсок, айттык, көндүк болду деген болдун болсок, мунун маанасы чыкпайтын секилди. Меши сонда адам өзүңдү тануу аркылуу Алланы таанычтык дейт. Сонда Аллага аппаратын жол биринчи сиздин өзүңүздү көктөп өтүү аркылуу болот экен го, ягъни сиз аркылуу ачылат экен го Алла. Алла деген сиздин өзүңүздү көктөп өтөсүз. Сиз үчүнчү адамды көктөп өтө албайсыз. Бул жерге Аллага адам менен Алланын арасындагы катынас сизге сиздин жүрөгүңүз аркылуу жасалган көпүр деп айтууга болот секилди. Сондуктан менше осы бир биз осы бир механикалык жаңгы келе жаткан осы көндүм болсо бизге бир опа беретин дүйнө эмес секилди. Адамдын мына кейде мен катыракты айтып кеткен секилдимин. Мына көбүндө адам өзүн издегенде адам энди ошо чакарым деги бар угум го. Өзүн издеген кезде көбүн өзүнөн көрүп өзүн сын садагына алуу, өзүн жентектеп деген секилди болсо мына көбүндө кисинин сырттан көрүп жүрөтүнү типти адамдын кейде мен асылык айтсак да капы өтүнөм типти адамдын мешитке качуунун өзү кейде адамдын өзүнөн качуу секилди болуп турат. Өйткөн мешитте жаратуучунун баары сенин өзүңдүн ичинде отурса жана жаратуучу ла макан деп одан мекен жок болотун болсо анын мекени сөзсүз адамдын жүрөгү деп эсептейм мен. Алла мурунку карыялардын адамдын өзүнүн жүрөгүн көрсөтүп Алла кайда деген кезде жүрөгүн көрсөтөтүнү со го. Сонда Аллада мекен жок болсо демек Алланын мекени адамдын жүрөгү деп. Сонда биз эмне көзүбүздөгү бар дүйнөнү эмне сырттан издеп жүрөбүз? Адамдын адасатын досу секилди. Сондуктан осы бир угумдар жаңагы калай болгондо да бир кайра бир карап керек секилди ме? Арине. Бунун баарылыгы арине осунун баарылыгы жаңгы айтып отурмуз тулганды караган кезде бул белгилүү бир дәстүрлүү түшүнүктөрдү, белгилүү бир штамптарды кайта карауга аракет жасатат. Мен муну оюмдан жасап аткан дүйнө эмес, Абайдын осу кара сөз аркылуу осундай да бир пайым парасатка болот экен ау деген дүйнөнү Абай өзү түшүнүп отуруп. Энди биз эгер жаңгы суук акылды айтып отурмуз, детерминизм деген угум бар. Эгер бәрі адамның айтқан Алланың дегендей болып адамға жасалып қоятын болса, қатталып жоталатын болса, онда Алла ерік мәселесі қайда адамдағы өз таңдау мәселесі? Сонда ақылдан шығатын мәселелер емес пе? Демек адамға ең үлкен өлшем бірлігі өзі ақылда жатқанда, ақылына байланысты адам таңдайды, жолды таңдайды, мақсатын таңдайды деген секілді дүние. Сондықтан ақылына қарай адам сөйленеді деп ойлаймыз. Ошол жердеги суук акыл маселеси бул үлкөн дүйнө деп эсептейм. Энди мына сиздин баганагы айтып аткан дүйнөңүз рас. Мына билесиз, 19-чу асырдагы ошо Абай мен энди мындай кемеңгерлер арине ар бир топуракта туулуп отурат го, бирок ар өлчөм бирликте көрөт жаратуучунун катнашын. Ошонун бири мына Ницше деген немистин эң үлкөн философунун бири анын Заратуштра осулай айтат деген эңгегинде. Мисалы Ницше сондагы эң бир көтөргөн дүйнөсү Кудай өлдү деген угум. Арине ул биздеги нени айтып аткан жок. Кудайдын болду мен туулмады, туулмады деген нерсенин өзү анын өлдү дегендей тике маанасындагы сөз эмес. Эгер кимдин боюна жаңы ар уят келетин болсо, кисилик келетин болсо, принциптер келетин болсо, өзү кимдин ыйманы жок, уяты жок, сонун ыйманы жок дейт деди го. Осы иман деген угум. Мына сиздин айткан сөзүңүз чыгат сол кезде. Мен сонун демдеп айтып аткан турмун го. Сонда Абайдын Ницшенин айтып атканы Кудай өлдү деп аткан эгер адамдын боюна принциптер өлсө, уяттар өлсө, Кудай өлгөн болуп саналат деген угум го. Солай го. Энди мен ар карай мына сөзүмдү экинчи бөлүгүн окуйм, сосын кийин тагы да жалгастыра жатабыз. Энди мындай иманды сактоого коркпош жүрөк, айнымас көңүл, босанбас бугун керек дейт. Энди акыл менен тааныган экен. Якыни ийманы бар деуге кылымы жок, таклиди ийманы бар деуге бийиктиги жок. Я алдаганга, я азгырганга, я пайдаланганга карап акты. Көрүңүзбү? Караны карап акты кара деп, кара нак деп өтүрүптү, шын деп ант этетугун кисине эмне дейбиз дейт. Бар, бирок ыймандуу болуп жүрсө да ошондой бар адам бар го. Кудай Тагала өзү сактасын. Ар нешик билмек керек. Жогору жазылмыш эки түрлүүдөн башка ыйман жок. Ыйманга каршы келерлик орунда эч бир пенде Кудай Тагала кеңчилиги менен кечет дагы демесе, онун үчүн Кудай Тагаланын капурууна, як пайгамбарыбыздын чабагатына да сыймайт. Мүмкүн да эмес. Кылыч үстүндө сээр жок деген, Кудай Тагаланын кечпес күнөсү жок деген жалган макалды кубат көргөн мындай пенденин жүзү көрсүн дейт. Энди көбүндө биздин калай болгондо да кара өлөң деген биздин либералды
Енді қара өлең дегеніміз бұл жеке адамның авторлық дүниесі емес қой. Бұл жалпы адамзат, жалпы қазақтың не деп айтсақ екен, бір дүние, бұл бір пайымы ғой енді, дүниенің пайымы. Ол да жеке автор болмағандықтан жалпы халықтық түсінік деп айтуға болады. Сонда мысалы қазақтың бір қара өлеңінде ақ үстемдік анадан піскен емес дейді. Осы жерге сізге сұрақ қойғым келіп отырмын. Ақ үстемдік анадан піскен емес, терсек таудан күнәміз кішкен емес. Тағы да таудай күнә жасасақ та кешем десе Құдайға ештеңе емес дейді. Осындай да қазақтың либералды бір дүниесі бар. Яғни кешем десе Құдайға ештеңе емес дейді. Үлкен өлшемде. Бірақ енді Абай бір қалай болғанда да иманның бір шарты бар дейді. Шартына сыймаған дүниені ол біріншіден пайғамбардың шапағатына да сыймайды. Екіншіден Алла Тағаланың күні және кешпес күнәсі жоқ деген. Ол мақалды да осы түсінікті пенденің жүзі құрсын дейді. Сонда Абайдың түсінігінде бір не бар? Шарт бар. Сол шартқа сыймаған дүниені жаратушы кешпейді деген кесімді айтып отыр. Осы жерге мында мен қара өлең мен Абай бір-бірін теріске шығарып тұр деген дүние емес. Біреуі либералды түсінік. Иә, шындықта да кешуі мүмкін. Иә. Осы жерде Абай екінші бір аналогиясын ұсынып жатыр. Осы жайында енді айтып түсіңіз, мынау өтірікті ақты қара қаран деген секілді дүниелер ғой енді. Бұл жерде жалпы тахлиди деп, якини деп тағы да міне аяқ жағын айтып тұр ғой енді. Иманы бар, бірінші иманы бар деген ғылым жоқ дейді. Яғни иман ғылыммен келеді деген сөз ғой. А тахлиди иманы бар деуге беріктігі жоқ. Ол жаңағы біреудің айтқан арқылы құлақпен ұғынған, ол да берік болмаған адам осындай жаңағы Құдай тағаланың кешпес күнәсі жоқ деген де ұстайды деп отыр ғой. Бірақ бұның пенденің жүзі құрысын деп отыр. Ал енді қара өлеңге келсек, жаңағы кешет деп отыр. Тіпті анау біздің кейбір ақындарымыз одан да артық кетіп қалады ғой. Мынау бұл жерде қазақтың түсінігіменен, жаңағы Құдай туралы түсінігіменен қалай айтқанмен де мынау 19-шы ғасырда ислам дінінің Абай заманында бір ерекше қарқынменен қазақ арасына бір ерекше жақындаған кезең болғандықтан бұл осы Абайдың сөзін осы деңгейде көрініп отыр ма деп өз басым ойлаймын. Жаңағы мынау адам жүрек кезген нәрсе жүрекпен қабылдап санаға сіңіреді. Яғни сананың жүректің синтезін өтіп барып санаға кіреді. Сондықтан жүрек бірінші ме, ми бірінші ме деп айтады ғой жаңағы. Жұмыртқа бірінші ме, тауық бірінші ме деген сияқты. Сонда мынау Абайдың өзі айтады, жұрт айтса көнді, көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдет надан адамның деп. Мына жерде жаңа надандық осыдан шығады деп тұр ғой, ақты қара қараны ақ деп. Ал енді қара өлеңіңіз болғанда сенет Құдай кешет деп тұр. Бұл жердегі жаңағы біздің бұрынғы шамандық дейміз бе, жаңағы өзіңіз айтқан жаңағы Ахурамазда жаңағы кім Заратуштра дінінің де бізде көп элементтер бар ғой, түсініктер. Жаңағы жеті шелпегіңіз, одан бері қарай жеті қат көк дейміз, Құдай туралы, Құдай менен жаңағы адамның арасындағы байланыс. Ал енді осыған байланысты Құдайды да қарғайтын біздің қазақ әйелдер, Құдай үшін ақ әуеден ұшқан құлашын атамдалған Құдайдың келінімен де жыласын деп өлең айтқанда біздің қазақ көріс айтқанда қазақтың келіні еркіндігі бар, иә, еркіндігі бар. Сондықтан қазақтың бойындағы бір жаңа көшпелінің бойындағы діни фанатизмнен аулақ, жаңа Құдай бізді жаңағы менің ісіме жарай кешет деген түсінікке байланысты айтылған шығар. Жаңа осы жерде тағы да кішкене алыстап кетуге тура келеді. Мынау ислам дінінің бізді қазаққа, біздің көшпелі халыққа қай кезеңде жаңағы жақындап етене болды, қай кезеңде кішкене ислам дінінің кризис алыстау болды дегенді бір қарап өтсеген, мынау мына Тараз бойындағы шайқас, мына Қытаймен сол кезеңнен бастап, мына қарлұқтардың заманынан бастап келе бастады ғой ислам діні. Мынау сахабалар деп жүргеніміз біздің даламызда, мынау Тараздағы тек тұрмас таса қабылар деп жүргеніміз мына Құтайбаның әскерімен келген жаулап алушылар шын айтқан енді. Бірақ сол арқылы бізге ислам діні бізге жаңа кірді,
İslam dininin kasılar boyu жаңа пайғамбарымыздың алейхиссаламның да жаңа айтуларымен келген гуманистік үлкен жаңағы энергиясын ықпалын біз жоққа шығармаймыз. Әрине. Дегенмен де оның ар жағында біздің арғы түпсаналық біздің ойлам жүйемізде жаңағы тұратындығы анық. Қорқыттың неге өлімнен қашатыны деген сияқтыларға кетсек ұзақ кетіп қой. Дегенмен сол 8-9 ғасырлардан бастап біз осы ислам дінінің ықпалына бір-бірден ақырын-ақырын келе бастадық. Қорқыттың жаңағы өлімнен қашуымен өзінің мүриттері, өзінің шамандық сананың біздің ұлы даламыздан біртіндеп алыстала бастауын деп түсінем өз басым. Басқа жұрт қалай түсінетінін білмеймін. Ал одан кейін Өзбек хан Алтын Орда заманында ислам дінін мемлекеттік дін ретінде әкелуі, одан кейінгі Алтын Орда хандарының жаңағы орнықтыруы, дін Өзбектен қалды деген сияқты. Бұдан кейін мынау Қазақ хандығы заманында, Қазақ хандығы заманында мынау Жиенбеттің кезіндегі Битемірді хаж сапарынан қалдыру дейтін бір толғау бар ғой. Иә. Сонда жаңа қарасаңыз, сол заманда жаңа хаж сапарынан да жаңа қалдырып тоқтау айтып сөйтіп тұратындығы ислам дінінің біздің көшпелі халықтың санасында өмірдің үлкен рөл ойнай бастағандығын көреміз де. Одан кейінгі жаңа бағаны өзіміз бір жоңғар дәуір деп айтамыз ғой. Сол жоңғар шапқыншылығы кезінде біздің халқымыз осы исламдық жаңа парыз шарттарды орындауға аса мүмкіндік болмаған ба деп ойлаймын. Бірақ та жаңағы Бұқар жыраудың әгі бесіншілік тілеңіз деп бар ғой. Бұған қарап біз тағы ажап кетті деп ойлауға келмейді. Дегенмен 19-шы ғасырдың Шоқан Уәлихановтың әгі қазақтардағы ислам дейтін мақаласы бар. Бұған қарасаңыз Шоқан Уәлиханов қазақтарда басқа халықтарға қарағанда ислам дінін көп таяп енді деп айтады. Бірақ мына Ресей патшалығы, Ресей империясы қазақ халқын рухани отарлау үшін ислам дінінің өздеріне сай бір бағытын жағы Қатар арқылы жаңағы мынау Қазан қаласында жаңағы миссионерлік орталық құру арқылы жаңағы мынау елмейскилердің, катарейскилердің сол арқылы өзінің ықпалын жүргізгендіктен де мынау фанатизм 19-шы ғасырдың молданы айтып тұрсыз ғой. Иә. 19-шы ғасырдың ортасынан бастап діни фанатизм белең ала бастады деп айтуға болады. Абай осы дәуірде өмір сүрді қалай. Ал Ыбырай Алтынсарин осы дәуірде жағы неге мұсылманшылық әліппесін жазады? Тұтқасын. Мұсылманшылық тұтқасын. Бұның өзі де жаңағы фанатизмге деген біздің ішкі қарсылығымыз еді. Осыған біз қазірде де ұшырап отырмыз. Ал өз басым жаңағы Құдай тағаланың кешпес күнәсі жоқ деген жалған мақалды қуат көрді деп мен Абайды жаңа біз айтамыз ғой, Абайдың бүкіл сөзіне біз имандай ұйығанды қояйық. Абайға да біз жаңағы сын тұрғысынан ойлау деген қазір жаратылған жаратылған пенде ол да өз уақытының өз дәуірінің адамы, сондықтан біз дәуірден артық кетіп қалмайды сол дәуірдің. Сондықтан осы жерге мен сыни тұрғыда қараған болар едім. Шын айтайын, Құдай адамның мен досы ретінде өзім қараймын. Құлшылықта жасаймыз бірақ сондықтан да Құдай бір байқауста жасап қойған күнәңіз болса кешет, сауап болады. Ал бірақ та мына айтады ғой, мына жерде алдағанға, азғырғанға, пайдаланғанға ақты қараны, қараны ақ дейтін адам деп. Бұл мұнафиқ дейміз ғой енді. Исламды оғын айтқанда 200-ді. Ал 200-ді адамға ол кешірім болмау керек. Ал күнә жасалғанда ол қалай байқаушы жасалды ма? Өтіріктің өзінің жаңа айтатын бір жағдайлар болады дейді ғой. Сондықтан сондай бір жасақ болса оған кешірім болады деп ойлаймын. Ал Абай айтқан қараны ақ, ақты қара деп өтірік айтатын адамды қай заманда да ол ондай адамдар жаңағы кешірілмеу керек деп ойлаймын. Иманның енді бір шарты осы ғой. Әрине, әрине. Ғажап бір әңгіме болды. Асеке, біз енді бұл 13-ші қара сөзінің де аяғына жеткен секілдіміз. Біршама дүниелер көтерілді, талданды деп есептейміз. Құрметті көрермен қауым, бүгінгі 13-ші қара сөз таза иманның өз мәселесі болатын. Абай енді әрине бұл ұғымдарына ары қарай ендеп үлкен тұрғыдан 38-ші қара сөзде көреміз. Бұны үстіне қарап кең көлемде қайта қозғалған мәселесі.
Абай шығармашылығының ең бір биігі кульминациясы деп те аталады осы Китаби тастиқ, жаңа жүрек кітабы деп аталады, 38 шығара сөз ол бөлек әңгіме. Осы ұғымдарды қамтылады, кең көлемде қамтылған дүниелер бар. Біз бүгін имам мен ғибадатты талдай келе, сонымен әуелі адамға иман парыз, иманнан кейін ғибадат парыз деген Абайдан ұққанымыз тоқы төрт сөздің түйіні. İstin basiretini tanımaktık değil abayı öz aytadı. Sosun iman bilmez tağatı kabul demen deyip. İşin kança şuksa da, sırtın kança şuksa da işin bağın deyip. Öyle iman bulmayınca, ғибадат ешқандай орынға болды. Енді абайдың өзінің қара сөзінде бар. Оқылған намаз, тұтқан ораза ғибадат орнына бармайды дейді. Яғни қабыл етілмейді дейді. Осы жерде иман дегеніміз шын айтқанда, ғибадаттың парызы болғандықтан ол ғибадат, ал парызы жоқ дүниені біз ғибадат деп есептемейміз. Енді мына сөзімді Ғазалидің бір сөзімен аяқтағым келеді. Көбінде де біз енді қалай болғанда да кез келген нәрсеге Абайдың да алдыңғы өлшемге салып отқан дүниесі ақыл ғой. Ақылына көрілік деп. Сонда мына жан парыз деген дүниенің өзі парыз, иман парыз деп айтып отқанда, иманнан кейін ғибадат парыз деп отқандағы мәселесі мынау ғой деп ойлаймын. Мысалы, парыз дегеніміз орындауға тиісті шарт деген ұғымда. Енді отанды қорғау парыз дейміз. Парыз дегеніміз ақтауға келмейтін дүние. Адамның білім алуы парыз ола, бас ашық нәрсе. Енді осы Ғазали мынандай дүниені айтады. Біз енді әрине жұмаға барып жүрген адамдар бар. Кез келген нәрсе ғылым мен төрелету деген дүниені айтқандық. Жаңа ғылымсыз орынға бармайды деген кезде ол кез келген нәрсені әуелі ғылымы парыз екен ғой, сосын кейін барып сол кезде маған өте бір ақылымды айран асыр қылған дүниенің бірі осы жұма намазына байланысты, парызға намазға байланысты Ғазалидің тосын пікір айтатыны. Сонда Ғазали мынандай дүние айтады. Жалпы бұрын дейді, мына жұма намазының парыз болуы шындығында мына мешіттер ол кезде университеттің рөлін атқарды дейді. Ол кезде кешке шейін жаңағы бір нәрсені қайталап айта білетін дүние емес. Өз алхимия сөз болуы мүмкін, музыканың адамға жеке әсері сөз болуы мүмкін. Осы секілді үлкен күрделі мәселелер айтылған ғой. Сондықтан оны енді білімді адамға туғаннан кейін өлгенге дейін қарақты адам білім іздеу парыз дегендіктен, білмеген нәрсені адамның тыңдауы парыз. Сондықтан бұл жердегі жұмадағы парыз жұманың парыздығында емес дейді. Яғни сол уағызды, сол жаңа келіп отқан дәрісті тыңдауға парыз етілгендіктен парыз болған дейді. Ал енді өкінішке қарай мен шынын айтқанда уақыт деген бір ең алтын нәрсе, уақыттан артық уақытты өлтіру деген бір үлкен қылмыс бар бізде. Бізде баратын болса сол жаңағы күнделікті айта айтылады, жаңағы дізе шыққан темір татып кеткен бір нәрсені ата ананы сыйлау, садақа беру деген баяғыдағы әкең мен шешеңді ата бабаңды қартайтқан дүниені әлі айтып отқандықтан сіз ол жерден алатын ештеңе жоқ. Егер сондықтан бұл осы жерге де қарау керек. Біз мысалы парыз дейтін болатын болсақ, әуелі менің айтатын сөзім парыздың деңгейінде ме, мұны жұрт білмей ме? Бұны айту парыз дейтін болсақ, онда ол жұма парыз болады екен. Сондықтан жұманы парыз қылып тұрған дүниені біліп алуымыз керек екен де, сосын барып ол жұма парыз болады екен. Мысалы сол жерде біз айталық, бүгінгі сәттегі мысалы коронавирустың бір деңгейі, тағы да бір деңгейін түсіндіру парыздың деңгейіне айналған кезде, оны мен білмейтін ақпараттар қолға түскен жағдайда ол парызға айналады екен. Оны мен тыңдауым керек. Міне біз креативті нәрселердің уақытқа діннің мына мешіттің ілесе алмай қалғаны тек қана бір формальды дүниеге айналып қалуы да уақыттың адамның қалауындағы дүниелерді зерттемеуі, ішкі нарықты зерттемеуі, адамның ойынан зерттемеуінен шығып жатқан дүниелер ғой аз екен. Иә. Сондықтан осы парыз деген нәрсеге де жалп ете қалмай, әуелі неліктен маған парыз болып отыр деген дүниені суық ақылмен тексеріп бару керек деп Абай ақыл ұғымын алдыға шығарып отыр. Құрметті көрермен қауым, біз 13-ші қара сөзді осымен тәмамдаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.